Bugün таңғы уақытта Сайрам көшесінде көлік адамды қағып кетті. Оқиға 8:30 шамасында болған. Бірақ жаяу жүргінші белгіленбеген жерден жолды кесіп өтпек болған. Сол қателіктің кесірінен жәбір көріп отыр. Жүргізуші дереу оқиға басына дәрігерлерді шақыртқан. Оқиға басына келген жедел жәрдем бригадасы жәбірленушіге алғашқы медициналық көмек көрсеткен. Не болғанда, мына жерден автобус кеп тоқтаған? Ана жерден автобус тоқтап тұрғанда Пиши ход алдан өткөн жаяу көр. Көргөн өпүшү ход жок. Мындан үчүнчү баласы деген машина он көрмөн жок да. Кеп калдырып чыгып калды алдан. Бул такты да кетти. Кат турган да. Кат турган ау бидим. Бул жер сынып калды. Скорый да кат турган. Келди го айтып аксы келди. Екшеу болду. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жүргізген іс-шара барысында 30 жастағы азаматша жеңгетайлы қызмет көрсеткені үшін ұсталды. Бұл операция қаладағы сауналардың бірінде жүргізілді. Мұнда жеңгетай жеңіл жүрісті қызды сауна қонағына шақыртып беріп, осы қызметі үшін 2000 теңге ақша алған. Қазір орын алған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 309-шы бабымен қылмыстық іс қозғалған. Жыл басынан бері жеңіл жүрісті қыз бен саунаның клиенттерінің арасында делдал болып жүрген 10 адамға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Шұғыл шақырылым бағдарламасының көрермені жол ережесін бұзған жүргізушіні видеоға түсіріп арнамызға жіберді. Бұл оқиға Адырбек көшесінде болған көрінеді. Toyota 40 маркалы автокөліктің жүргізушісі екі сызықты басып өтіп, қарсы бағытқа шыққан. Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp желісіне келіп түскен тағы бір видеоны ұсынамыз. Мұнда автор автотұрақ бойынша білгісі келеді. Бұл тұрақ Байтұрсынов көшесінің бойында орналасқан. Автор негізі бұл автотұрақ заңсыз деп есептейді. Осы видеоны арнадан көрсетуін сұранды. Жергілікті әкімдіктегілер назар аударар деген үмітпен. Так, технологический Байтұрсынов. Вот здесь устроили нелегальную автостоянку. Видите, как деньги берут?